Достар, Buongiorno. Buongiorno, қандай ғажап көрініс. Мына жерде Орта теңіз ғой, не қарай ғой? Орта Или теңізі. Иә. Луговой, неше көрдім? Средиземное море? Да? Жоқ, Средиземное море мынау. Аха. Так, енді Ана жерде, міне, разделение болып тұр, көріп тұрсаңыздар. Міне. Да, я говорю, таңғажайып нәрсе, Алла тағаланың жаратқаны. Прям ана жерде де, видишь, волны, Иә, иә. волны, да? Аха. Прям как-то разделяет прям это. Иә. Прям, я не понимаю, там вообще не понимаю, что происходит. Вон именно Да, вот там, да, видишь? да, да. Ага. Здесь прям красота какая-то. Самое честное. Там, где разделение воды, это вот Жаки Кусто мынаны айтқан шығар, это прям матрица какая-то реально, да? Да. Екі түс, достар. Қараңыздаршы. Мы на высоте, біз биіктікте. Да. Ғажап. Ана жерде не? Портофино, кеше біз түнде болған. Бері қарай шығып барамыз. Signore e signori, да? Signore e Ага. signori, да? Buongiorno, signore e signori. Иә. Арман қалай ала жатса Пизаға. Иә. Ла Специя арқылы, получается, через Ла Специю. Ну, Ла Специя, мүмкін, алла жазса, сол міндетті деп баратын шығармыз сіздер. Иә. Осы жерден. Уже кейбір видеоны түсірді, лақтырды. Міне, Әне, екі самолеттар өтіп самолет. барады. Екі самолет, міне, бір бірімен кездеспей өтіп барады, көріп тұрсаңыздар. Қай жерде? А, үстінде де жоқ, көріп тұрған жоқ да? Да. Иә, мынау, получается, Портофино. Біз кеше түнде келіп, ну, ештеңе көре алмадық. Айтқандай, ол қымбат нәрсе. Туалеті де, парковкалар да и удобный емес. Ана өте тар жер, өте тар жер. Иә. Иә, енді. Иә. Достар. Иә, түсірейін дегенбіз. Иә, осындай әдемі көріністі сіздерге көрсетіп. Мына Иә, жерде, міне. Италияда. Аха. Сол, так что, жарайды, көріп. Иә, келесі видеоға дейін. Ассалаумағалейкум. Ана жерге. Аха. Subscribe the channel, put the like, достар. Ага. Мінекей. Өте әдемі. Керемет, ғажап табиғат Италияда да, Францияда да. Қазір прям лақтырасың да мынау видео. Иә, осы видеоны қазір прямо Ютубқа саламын. Ақырғы гигабайттарға. Әне. Иә, бүгін уже гигабайттардың аяқталу күні. Иә. Әне. Көрсете сал. Ғажап табиғат. Әлемнің ғажап табиғаты. Әне теңіз, да? Иә. Да. Сол, так что, так, как это, чао или как? Иә. Чао, чао. Signore, signori. До свидания. До свидания. Так, сен қазір Иә. Arrivederci. А, тоже arrivederci, да? Достар, arrivederci. Итальян Signori, тілінде. Arrivederci. Arrivederci, signora, signorina. Мінекей, ана жерде дом на колесах кетіп барады. Шет жағалау бойынша біз қазір Пиза жаса баруға келеміз. Аха. Келеміз. Аха, достар. Сау Сол, болыңыздар, сәлеметсіз. Аман болыңыздар. Аха, Аха. келесі видеоға дейін.